Расында да Алла Тағала Құранда пайғамбар сам айтады, расында сен ұлы мінезге иесің деп айтады. Ұлы мінезге. Жай ғана бір көркем мінезге емес, ұлы мінезге. Одан да үлкен адамзаттың ішіндегі ең мінезінің жақсы кісі ол пайғамбар сам болған. Соны пайғамбар сам өзі айтады. Расында мен көркем мінезді кемелдендіру үшін жіберілдім деп айтады. Мысалға, қазіргі уақытта біздің шаршап жүргеніміз соншалықты, біреу дұрыс емес сәлем бермей қалса болды, қайтып амандаспаймыз ғой, болды ғой енді ол кісімен, бітті ғой сонымен. Ал пайғамбар сам намаз оқып атқан кезде, кәпірлер пайғамбарлықтан қайтару үшін үстіне жаңа туған түйенің шуын әкеп, пайғамбар сам үстіне тастайды екен. Сонда қызы келіп, менің әкем не істеді сендерге десе, пайғамбар сам айтады екен, олар білмей істеп тұр ғой дейді екен. Білмей істеп тұр, білсе оны істемейтін еді ғой дейді, білмей тұр ғой олар дейді да. Қарасаңыз, қандай деңгей да, ана деңгей. Бізде анау түйенің шуы емес, әшейін амандаспай кетсінші бір адам. Біздің қазіргі уақыттағы нәпсіміздің деңгейі Құдайға шүкір 100% көтеріліп тұр ғой қазір. Ешкімнің сөзін артық көтере алмаймыз. Жаңағы керек болса ағаймен де ажырасып кете саламыз деген сияқты. Пайғамбар сөзім сондай кісі болды, бірақ енді өкінішке орай біліміміз артқанмен, үйіміз дұрысталып, көлігіміз жаңарғанмен біз сол сәл пайғамбарымыздан алыстап қалып жатырмыз. Мына жақында қажылыққа барып келдік қой, мұсылмандар барып келді ғой. Сонда бір ауылда бір кісі қажылыққа барып келіпті. Бірақ ауылдың адамдарын қанға ұқсатқан кісі екен. Қажылыққа барып келген ғой. Ешкім барып сәлем беріп бармаған ғой. Ешкім аман сау барып келдің бе демеген ғой. Әбден халық одан нетіп қалғанда андай. Көңілі қалған әбден. Сөйтсе ауылдың имамы Нұрекен сияқты имам аппақ шапанын киіп алып, желбіретіп көшеде кетіп бара жатса, сұраған екен. Молдеке қайда шықтыңыз деп. О, ана бәленше жәкем қажылыққа барып келді. Соған сәлем берейін деп бара жатым десе, ой, нең бар ода? Кім екенін бәріміз білеміз ғой оның. Керек емес оның қажылығында, басқасында. Білеміз ғой кім екенін оның деп бәрі айқайлап кетті дейді молдекеңе. Сонда молдекең саспастан тұрып айтты дейді. Сіздер немене? Ләйлі Мәжнүнді ұмыттыңыздар ма деп айтты дейді. Білесіздер ме Ләйлі Мәжнүннің оқиғасын? Ләйлі деген қызға бір жігіт ғашық болған ғой. Соның ғашықтығынан Ләйлімен сөйлесе алмайды. Сондай ғашықтығынан бір күні сол Мәжнүн, енді оның аты Мәжнүн емес, Мәжнүн деген жынды адам деген мағына ғой. Бірақ анау Ләйліге ғашық болғаннан анау бүкіл нәрсесін бәрін тастап сол Ләйліні айтып жүргендердің жақсы көреді екен, Ләйлінің жүрген жолымен жүреді екен деген сияқты. Сөйтіп көшеден бір итті құшақтап сүйіп жатыр екен. Сосын адамдарға айтты, ей, сен шынымен жынды болдың ба? Итті құшақтап сүйгені десе, сіздер білмейсіздер ғой. Бұл ит Ләйлі жүрген көшеде жүрген ғой деп айтады дейді да. Сонда Ләйліге ғашықтықтан не істеп жатыр? Соның Ләйлінің жүрген жолында өткен итті құшақтап сүйіп жатырды. Сонда ана имам айтты ғой. Анау кісі дейді да, сіздер жақтырмай тұрған кісі, қажылыққа барып келген. Сіздер жақтырмай тұрған кісі. Мен ол кісі үшін емес, пайғамбардың табанын басқан жерді басып келіп отырғандықтан, Құран түскен жерді басып келіп отырғандықтан, соның құрметіне сәлем беруге бара жатым дейді. Анау Мәжнүн Ләйліні жақсы көргеннен, соның жүрген жолында жүрген итті құшақтап сүйіп отыр ғой дейді да, итті дейді да. Түсінікті айтып жатырмын ба, айтамай жатырмын ба? Қарасаңшы, сонда ана деңгей қайда кетіп қалған деймін да, біздің деңгейіміз. Мысалға, ана Иса пайғамбардың қасында шәкірттерімен келе жатқанда бір ит өліп жатқанда айтып еді ғой, фу, ит өліп қапты ғой. Біреу айтып сасып кетті ғой деген кезде Иса пайғамбар не деген еді? Сол сасып жатқан, құрттап жатқан жаман нәрседен тісі аппақ әдемі екен ғой деп жақсы нәрсені іздеп жатыр да. Жақсы нәрсені іздеп жатыр. Сол сияқты енді анау Құдайдың құдіретін айтқым келіп жатыр. Жаңағы Мәжнүннің Ләйлі дегенге ғашық болғаннан итті құшақтап сүйіп жатыр. Тура бізге ұқсайды екен ше. Қай жері? Біз енді біз Ләйліге ғашық болып жүрген жоқпыз. Бәрі ғашық болған Ләйлілерін алып жатыр ғой тура Алланың қалауымен. Махрын беріп қалаған. Бірақ біздің ғашықтығымыз дүниеге деген ғашықтығымыз тура Мәжнүн сияқты екен ше. Біздің де дүниеге деген ғашықтығымыз. Бізге қалай десе, біз сол дүниеге деген ғашықтықтан ағайынмен араласпай қойдық қой. Ана сиыр менің огородыма кірген үшін ше. Ана тойға қой апарып бермей, маған тауықтың ақшасын әкеп берді деп. Дүниеге ғашықтықтан
біз ағайынмен ажырасып, көршімен төбелесіп, достармен боқтасып, түрлі-түрлі оқиғаларға тап болып отырмыз. Біз жаңа неде осы мәдениет үйінде, жастар сарайында бір оқиғаны айтып өттік. Сонда да мына жерде келмеген кісілер үшін айта салайын. Қазығұрт ауданында бір ауыл, атын ұмыттым. Тоқай деген ақсақал болған. Соның замандасы бала кезден бірге өскен, бала кезден бірге өсіп, бірге қартайып, бірге қария болып келатқан Әбіш деген ақсақал бар, Әбдірахман деген. Оны Әбіш дейді екен өзі. Бір күні келіп айтты дейді: "Ай Әбіш, сен мені кешірші. Мен саған дос болуға жарамайды екен" деп айтты дейді. "Ой, не болып қалды тоқа?" "Ой, мені кешір. Сонша жыл бірге жүрдік" десе, "Ой, не болды енді тоқа, айтсаңшы" деп. Сөйтсе тоқа айтады дейді: "Ай Әбіш, сенің кеше бес қасқаң бәйгенің алдын алды дегенді естіген кезінде ішім қайнап, сенің қуанышыңды бірге қуана алмай қалдым ғой мен, ішім тарылып. Сонша жыл бірге келіп, бір бәйгеге бола, бір атқа бола, сендей досымның қуанышында мен қуана алмай қалдым. Мені кешірші, мен саған дос болуға жарамайды екенмін ғой" деп айтты дейді. Бұл қызғаныш барлық адамда бар. Бірақ соны жеңіп, мойындай білудің өзі үлкен дүние ма? Мысалға, үлкен дүние ма? Біз осыдан да айырылып бара жатырмыз ба қазір? Мысалға, осыдан да айырылып бара жатқан сияқтымыз. Өзі барлық адамның қан тамырынан шайтан жай алған. Қан тамырдан білесіздер ғой, бір адамның бойында орналасқан қан тамыр қанша километр деді ғалымдар? Бір адамның бойында орналасқан үлкені бар, кішісі бар қан тамырдың барын бір жүйеге қойған кезде қанша километр шыққан? Дұрыс айтасыз. 98 мың километр шыққан. Бір адам бойында орналасқан қан тамыр. Сол қан тамырдан орын бер деген шайтан. Бірақ адамда шайтан қан тамырын орын алмаған. Ол кім? Біздің пайғамбар ұстамда да болған. 14 жасында алып тастады ғой, кім емізіп жүрген кім еді? Таудағы. Емізген апай кім еді ана? Халима. Мына жігіттер біліп отыр. Ана бірден сұрағанға еске түспей қалған шығар сіздерге. Иса пайғамбар болған. Туылғанда шайтан қанында орналаспаған. Туылған. А пайғамбар, біздің Мұхаммед пайғамбарымыз 4 жасында алып тастаған оны. Қан тамырдағын. Алып тастаған. Халима анамыз. Содан кейін Халима анамыз қорқып, баласын Әмин анамызға апарып береді пайғамбарымызды. 4 жасында. Сонда айтқымыз келгені мынау. Шайтан әрбір адамның қан тамырынан орын алған. Барлық адамның. Біреу бір жетістікке жеткенде, біреу бір жақсылыққа жеткен кезде анау зып ете қалады анау. Жүрекке әсер етеді. Осы кезде сауатты адам бірден біреу келін алыпты, мына кісі машина алыпты, ана кісі үй салыпты, мына біреу диплом алыпты, ана біреу бір қымбат айғыр алыпты. Мысалға, сол кезде іш қылып ете қалған кезде бірден мұсылман адам не айту керек? Бірден естіген заматта, көрген заматта не айту керек еді? Маша Аллах араб тілінде. Біреудің жақсы көлігін, үйін, немересін ба, келінін ба, басқасын ба, бір жақсы нәрсе болды, қыз ұзатамай әйтеуір бір жақсылыққа жеткен кезде, Маша Алла, Алланың жаратылысының кереметін ай, немесе бәракалла, Алла берекелді қылсын. Оны біздің бабаларымыз бірден құтты болсын, Құдай құтты етсін деген сөздерді қолданған. Сонда анау Алла берекесін берсін, Маша Алла құтты болсын деген сөз айтылған кезде, ана тамырдағы тулап, жаныңды шығарып баратқан шайтан су басқандай тоқтап қалады екен. Ал ол сөзді айтпадық па? Жоқ қой бұл. Ертеңіне азында анау кім бір имам күшті айтты ғой, көрші бір қымбат көлік алса давлениесі көтеріліп кетеді деп. Сол көрші машинасымен аударылып кетті десе, давлениесі өзіне өзіне келіп моторы кетті десе мысалға, деген сияқты мысалдармен айтады ғой енді. Сол сөзді айтпаймыз ба? Құрдық екен ғой. Қарасаңшы. Сондықтан мынау исламда көркем мінез деген немен болады десе, ең бірінші кез келген адам өзін жаратқан Алла Тағаламен арамыздағы көркем мінез. Біріншісі осы. Алламен. Екіншісі адаммен арамызда. Адаммен арамызда көркем мінезділік ұстану. Осы мәселеде мұсылмандар қапы қалмауымыз керек екен ғой.